Бүгін бізде шпион ойыны. Сол қазақ хандарының бірі. Сырдария мен Жетісу. Соғыс. Хан болған. Сол қазақтың басын бастаған кісілер. Жақын бауыры бар. Мынадан кейін түсінбесе, білмеймін. Өлген. Өлген. Тірілген. Екеуі кішкентайынан не істеген, үйренген садақ ату кішкентайынан. Тақта көп отырмаған. Әдемі. Есен бұға. Может, тірі жүр даже. Білмеймін. Ұлы Жібек жолы. Вот әдемі. Әкесінің атынан. Ел үшін до конца барған ба, сөйтіп айтсам бола ма? Не деді ғой? Точно білмеймін. Өлген дегеннен ақ понятно ғой уже. Медет сияқты. Медет или Сұлтан деп. Уже өлген дегеннен.